Сәлеметсіздер ма, балалар? Бүгінгі әдебиеттік оқу сабағынан жаңа тақырып Мұзафар Әлімбай Кемпір Қосақ. Сабақтың мақсаты өз ойы мен сезімін тірек сөздерді пайдалана отырып жеткізу. Мұғалімнің көмегімен шығармадағы көркемдегіш құралдарды теңеу, кейіптеуді табу. Жұмбақты шеш. Алдымда әр түрінен жібек жіптің аспанға әшекейлеп кесте тіктім. Жарайсыңдар, онда видеоролик тамашалайық. Кемпір Қосақ. Өлеңді мәнерлеп оқы. Жаңбыр жауып басылды, аспан шайдай ашылды, көкте қызыл жасылды, кемпір қосақ асылды. Мектебімнің тойдағы қақпасындай әдемі, мұң құбылып жайнайды, қызықтырып әдейі. Құлпырғаны қызығақ, жеті түрлі бояу мен, бір кесегін үзіп ап, үйіме әкеп қояр мем. Әттең бойым жетпейді, әттең қолым жетпейді. Сұрақ. Өлеңнің авторы кім? Жарайсыңдар. Ол туралы не білетінді есіңе түсір? Жарайсыңдар. Мәтіннен суретке қатысты сөздерді тап және байланыстырып жаз. Дескрипторы өлеңнен суретке қатысты сөздерді іздеп тауып жазады. Біліп кел. Дерек сөздерді пайдаланып, кемпір қосақтың қалай пайда болатынын біліп кел.